қоғамдық көліктерде жолаушыларды тасымалдау кезінде жол ережелері мен талаптарын сақтау маңызды. Күні кеше мегаполисімізде автобус жедел профилактикалық іс-шарасы бастау алды. Осыған орай қаламызда тұрғындарды тасымалдайтын автобустардың техникалық жағдайлары жіті тексеріліп, жүргізушілердің жол ережесін сақтау қадағаланады. Мегаполис көшелерінде қоғамдық көлік жүргізушілері жол ережелерін жиі бұзады. Тіпті бір-бірімен жарысатын автобустар жолаушылардың қауіпсіздігін елемейтін кездер орын алған. Осы орайда қоғамдық тәртіп пен тұрғындар қауіпсіздігін сақтау қалалық полиция департаменті қызметкерлерінің басты міндеті. Шілденің 23 мен 28 аралығында қала аумағында тәртіпті сақтау мақсатында автобус жедел профилактикалық рейдтік іс-шарасы жүргізілуде. Мұндай ауқымды шаралар қаламызда жиі өткізіліп тұрады. Мақсаты жол апатына азайту, жолаушылар мен жүк тасымалдаушылар жүзеге асыратын жүргізушілердің мәдениетін арттыру, жол қозғалысын бақылау болып табылады. Шара барысында жүргізушілерге түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, өрескел заң бұзған тұлғаларға қатысты әкімшілік айыппұлдар салынады. Қоғамдық тәртіпті қадағалау барысында жол қозғалысы қағидаларын бұзған 100-ден аса жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды.